Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Шығыс Қазақстан облысында биыл 400 мың тонна картоп жиналды. Бұл тұқымға қалатын және сақтау кезінде кететін шығындардың барлығын алып тастағанда өңір аталған өніммен 200%-ке қамтылды деген сөз. Алайда қала базарынан жергілікті өнімдерді табу өте қиын. Есесіне сөрелерде сырттан тасымалданған бағасы удай қымбат өнімдер толып тұр. Толығырақ тілші материалында. Көтірме сауда базарында кісі қарасы аз, өйткені мұндағы бағадан адам шошиды. Орам жапырақтың бір келісі 100 теңге. Өткен айдағы бағамен салыстырғанда 20% айырмашылық бар. Осы жерде 15 жылдан бері тапжылмай жұмыс істеп келе жатқан Айкен Сәрсекеноваға бұл күндері көкөністерің удай қымбат деп өкпелейтіндер көбейген. Алайда ол алған өнімге бар болғаны 5-15 теңге ғана қосамын деді. Сауданың ебін білетін әйелді ашындыратын жайлар көп. Өнімнің сырттан тасымалдануы, жол сапасы, өз өнімі өзімізге жетпей жатқаны жайлы айтар базынасы көп. Солярка, ГСМ қымбат, Алматы, Өскемен жолын трассасы дұрыс істелмеген нет, командыр мұнда Өскеменге келмейді. Жолды на акиматтан сұрауымыз, облыстың акиматтан сұрауымыз, на Даниял Ахметте мына жол қашан жөнделеді, жолды дұрыстап істеп берсеңіздер. Сонан кейін мына Павлодардың крестьянский хозяйствосының бәрі Өзбекстанға кетіп жатыр. Картошканың бәрін почему Өзбекстанға береді, когда Қазақстанда өзімізге жетпей жатқан картошканы? Неге дұрыстап тексерілмейді оларды? Қайда кетіп жатқандарын? А мында халық бізге айғайлайды, неге бағаны көтересіңдер деп. Әзірге картоп Өскеменге Павлодардан тасымалданады. Сондықтан көршілес өңірдің бағасына көнбеске амал жоқ. Бір келісі 75 теңгеден. Бұған базардағылар өз бағасын қосып 80-нен сатып жатыр. Жекелеп сататындар тіпті 100 теңгеге өсіріп жіберген. Шығыс қазақстандық шаруалар болса, шығарған өнімдерін қоймаға жиып, әліптің артын бағып отыр. Сауданы қазірден қолма-қол бастамайды. Ол көбінде солай. Күту уақытта. Қазір қандай баға болады, қандай бағады бекітіледі, соны күтіп отыр. Былтырғы жағдай қиындау болды ауыл шаруашылыққа осы картоп жағынан. Былтыр өнім көбірек болды да бағасы болмады. Содан кейін көп ауыл шаруашылығының көңілдері қайтып, биыл олардың енді жүректеріне тиген секілді ғой. Енді қазір бағаны күтіп отыр, не болады екен деп. Өткен жылдан сабақ алған жергілікті шаруалар биыл картопты аз еккен, дегенмен шығымы жақсы болып 424 мың тонна жиналды. Оның 300 мыңы азық-түлік мақсатына жұмсалмақ. Бірақ осы қордың 90%-ке жуығын тұрғындардың өз ауласында еккен өнімі құрайды. Әрине оның базарға түсуі екі талай. Сондықтан жергілікті картоп әзірге тек тұрақтандыру қорында ғана жеткілікті мөлшерде. Сәбіз 400 тонна, орам жапырақ 450 тонна, картошка 1400 тонна. Қала бойынша бүгінгі таңға 33 сауда нүктелері жұмыс жасауда. Оның ішінде 15 сауда нүктесі бойынша аталған өнім 70 теңгеден саудаланады. Коммерциялық нүктелерде 77 теңгеден. Жалпы бұл қорға биыл 5700 тонна көкөніс жиналыпты. Олардың арасынан өңірде аз өсірілетін сарымсақ, сәбізді де сатып алуға болады. Сөйтіп, анағұрлым арзан көкөніс іздегендерге әзірге бұл да бір мүмкіндік. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24. Ертіс өңірінің көкөніс өсірушілері өнімнің сақталу мерзімін 3 айға дейін ұзартып отыр. Тоңазытқышы озық қондырғылармен жабдықталған заманауи көкөніс қоймаларындағы өнімнің сапасы жойылмайды. Биылғы жылы қоймаларға 240 мың тонна картоп, 66 мың тонна сәбіз және 3600 тонна қызылша салынған. Келесі маусымға жететіндей көкөністің мол қорын қоймада сақтауға бұрын шаруалардың батылы бара бермейтін, өйткені қыс қатты. Биылғы жылы Черноярка фермерлері нартәуекелге барып жауапкершілікті өз мойындарына алды. Олар жаңа көкөніс сақтау қоймасында сақталған сәбіз жаз мезгіліне дейін бұзылмайды деген сенімде. Көктемде осында қоймалардан алынған сәбіз барлық сапа стандарттарына сай келеді. Олардың дәмі мен тағамды құндылығы бастапқы кездегідей болады. Жаңа технология көкөністі сақтау мерзімін ұзартады. Мұның ешқандай құпиясы жоқ, бәрі тоңазытқыш қондырларға байланысты. Далада ауа райы жылы болып тұрғанда қоймадағы температура -0,15 градусты көрсетеді. Бұл сәбіз сақтау үшін ең қалыпты температура. Неліктен тоңазытқыш қондырғысын орнатуды жөн көрдік? Біріншіден, өнімді сақтауға ауа райының әсері көп. Күн жылы жаңбыр жоқ кездерде тауарды тоңазытқышсыз қоймаға салуға болмайды. Өнімді суыту керек, оны табиғи жолмен жасау қиын.
ал қазір барлық уақытта бір температура тұрады, көкөніс шірімейді. Тың жобаны жүзеге асыруға шаруашылық 128 миллион теңге жұмсаған. Бұл аз қаржы емес, бірақ өзін ақтайды дейді фермерлер. Есесіне жергілікті нарық бәсекеге қабілетті өнімдермен толығады. Атап өтсек, заманауи көкөніс қоймасы мемлекеттік қолдаудың арқасында пайда болды. Настоящий момент готовится. Бүгінгі таңда инвестициялық салымдардың бір бөлігін қайтаруға құжаттар дайындап жатырмыз. Ол жобаның сметалық құнының 25%. Бұл қаржы кәсіпкерлер жұмсаған инвестициялық қаржыны субсидиялау бағдарламасы арқылы бөлінеді. Үстіміздегі жылы Павлодар облысында сыйымдылығы 40 мың тонна болатын 6 жаңа көгөніс қоймасы қолданысқа енді. Өңірде 134 ауыл шаруашылығы нысандары жұмыс істейді. Оларда 384 мың тонна өнім сақталады. Бұл облыс тұрғындары тұтынатын өнім көлемінен 3 есе көп. Қарлығаш Қасиетова, Самат Успанов, Хабар 24, Павлодар облысынан. Ал Түркістан облысының шаруалары былтырғы рекордтарын қайталады. Биылғы науқанда олар 2 миллион 800 мың тонна қауын, қарбыз бен көкөніс жинады. Жергілікті диқандардың көлгөсір табысы жайында алдағы бейнематериалда. Түркістан облысындағы Түлкібас ауданы алманың отаны саналады. Мұнда жеміс-жидек алқабының жалпы көлемі 3000 гектарға жетеді. Жеміс ағаштарының көшеттері Италия, Түркия мен Польшадан әкелінген. Мәселен, мына шаруа қожалығында алма баққа 150 гектар жер бөлінген. Толықтай тамшылатып суару технологиясы қолданылады. Бұл суды үнемдеп, мол өнім алуға мүмкіндік береді. Қазір күзгі алманы жинап алып жатыр. Ағаштың әр түбінен 10 келіге дейін өнім түседі. Гала бұл негізгі қызыл реңді. Дәмі өте тәтті алма, халыққа сұранысы өте жақсы. Жазғы алмауға есептелінеді, бұны ішкі рынокқа өткіземіз. Ал енді қалған күзгі алмаларды, ол нанай өзіміз қойма салып атырмыз, сол қоймаға сақтаймыз ба деген ниет бар. Қойманың сыйымдылығы 2000 тонна. Кәсіпкер қазір қойма салғызып жатыр. Алайда құрылыс аяқталғанға дейін өнімді ақылы қоймаларда сақтауға мәжбүр. Бұл қалтаға айтарлықтай салмақ салады дейді ол. Өңірде жалпы саны 106 ауыл шаруашылығына арналған қойма болса, оның барлығы жекенің қолында. Дені талапқа сай емес. Заманауи қоймаларымыз бар. Олардың енді мына көпшілігі Сайрам ауданында, Сарыағаш ауданында, Байдыбек ауданында. Жылдан жылға ауыл шаруашылық өнімдері көлемі көбейіп келе жатыр. Сондықтан ауыл шаруашылық өнімдерін сақтайтын қоймаларға негізінен көбірек көңіл бөліну керек. Аймақта бәрінен де қауын қарбыз мол жиналды. 1 миллион 300 мың тонна өнім. Көкөніс көлемі де осыған жақындайды. Оның бір бөлігі шетелдерге экспортталған. Тауар негізінен Еуразиялық экономикалық одаққа енген елдерге жіберілді. Руслан Бақытбекұлы, Рауль Ғабитов, Хабар 24, Түркістан облысы. Жыл өткен сайын көкөніс алқабын ұлғайтып жатқан ақтөбелік шаруалар оны өткізудің де жолын тапқан. Қазір жергілікті жерде өсірілген жылыжай өнімдерінің жартысы ішкі нарықтың сұранысын қамтыса, қалған бөлігі көрші Ресейге жөнелтілуде. Ал келер жылдан бастап жеміс-жидектің де көлемін 2 есеге арттыру көзделіп отыр. Биыл көкөніс егуді қолға алған Данияр Алманов енді бірер аптадан кейін алғашқы өнімін жимақ. Жылыжай салып, қызанақ егу тәжірибелі бағбанның көптен бергі арманы болатын. Жаз бойы ақтөбелік сауда орындарын қауын қарбызбен қамтитын ол осы жылы күз бен қыс айларында да бос отырмауды ұйғарған. Оңтүстік өңірден әкелген аламино сұрыпты тұқымын 1 гектарға екті. Шығымы жақсы көкөніс қазірдің өзінде сұранысқа ие. Халықтың сұранысы болғаннан кейін істеп жатырмыз ғой. Ата бұлай енді қайдан? Ешкендей сұраныс болмаса, онда бұндай нәтиже болмас еді. Жергілікті өнім болғаннан кейін соны осыны көбірек сұрайды. Өздері әдейі сұрап келеді. Россиядан келіп жатыр. Сосын мына біздегі мына аптау бар ғой. Содан адамдар келіп уже жайлап келісім болып жатыр. Бүгінде қала аумағында 34 гектар аумақты алып жатқан ірілі ұсақты 12 жылыжай бар. Биылғы 10 айда 10 тоннаға жуық өнім алған. Әкімдікпен жасалған меморандумға сәйкес алдымен ішкі нарықтың сұранысын қамтуда. Бұдан бөлек ашық топырақта өсірілген көкөніс пен бау-бақша өнімдері де тұтынушыларға жеткізіліп келеді. Негізінен қияр, қызанақ, картоп, қырыққабат, сәбіз, бұрыш және өзге де түрлері. Нәтижесінде базардағы бағаның тұрақтылығы сақталып отыр дейді ауыл шаруашылық бөлімінің мамандары. Осы арылған өнімнің жартысы, яғни айтқандай 4,5 мың тонна біздерге шетелге кетеді. Сондықтан біз шаруашылар ірі үлкен қалалармен шарттап отырып, ол Томск, Омск, Оренбург және көрші қаламыз Орск, олармен де онымен қоса біздің еліміздің орталығы Нұр-Сұлтан қаласына
осындай ірі қалдарға өзінің өнімдерін апарады. Ал ендігі міндет жеміс-жидектің түрін көбейтуде болып тұр. Әзірге таңқора мен құлпынай ғана өсірілуде. Соңғы аталған жидек ТМД елдерінде баламасы жоқ польшалық және испаниялық әдіс арқылы алынып жатыр. Экологиялық таза өнім Ақтөбеден өзге Атырау, Ақтау және Нұр-Сұлтан қалаларындағы тұтынушыларға да жеткізілуде. Енді басқа түрлері де қажет. Қала айналасында жігіттер 5-10 гектардай жерін қазір рәсімдеу жұмыстарын өткізіп жатыр. Әзірше бізде таңқора мен құлпынай бірінші қадамдарын жүргіземіз ғой енді. Арғарай қалай болатын көреміз енді. Мемлекет тарапынан көмегі біздерде әр алынған көшеттерге, оларға инвест субсидия ретінде, оларға да субсидия төленеді 50%-ға шейін. Көкөніс пен жеміс-жидек өсіруді қолға алғандарға мемлекеттік қолдау шаралары бар дейді мамандар. Бастысы нарықтың сұранысына орай сапалы өнім қажет екенін айтады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Көкөніс пен жемістердің жаңа түрлерін шығару Әзірбайжан ауыл шаруашылығында басым салалардың біріне айналды. Бұл жемістердің дәмін жақсарту және өнімділігін арттыру үшін жасалады екен. Соңғы 10 жылда жергілікті ғалымдар селекциялық әдістеменің жемістердің 40 шақты жаңа сұрпы мен көкөністің жаңа 70 түрін шығарған көрінеді. Заманауи биотехнологиялар арқасында ғалымдар бұрыннан белгілі жемістердің жаңа түрлерін шығарып жатыр. Әзербайжан зерттеушілері өз елінде кеңінен тараған алма мен анардың бірнеше жаңа сұрпын шығарды. Мамандардың айтуынша, бұл түрлердің өнімділігі артқандықтан фермерлерге оларды өсіру тиімді болмақ. Тұмлы мейве біткілерінің 270-тен көп. Жергілікті жемістердің сұрыптарын жинап, біз арнайы селекциялық бақтарды ектік. Қазір елдің тек солтүстік батыс аймағында жемістердің 270 түрі бар. Олардың қасиеттерін жақсарту үшін селекцияның классикалық және заманауи әдістемелерін қолдандық. Ең алдымен алманың жаңа сұрыптарын шығардық. 12-сі мемлекеттік реестрге енгізілген. Әзербайжанда ең көп тараған жемістің түрі анар. Оны экспорттауда басымдыққа ие болу мақсатымен фермерлер анардың жаңа сұрыптарын шығаруға тырысып келеді. Мина Ширин атты анардың бір талы 40-50 келі жеміс береді. Бір гектарға 800 ағаш егуге болады. Сонда бір гектардан 40 тонна өнім жинауға мүмкіндік бар. Нар беткесінен. Бізде анардың 65 сорпы бар. Жергілікті фермер 1 гектар жерге анардың жаңа түрін еккен. Оның өзгелерден ерекшелігі жемістері ірі, әрі тәттірек. Бұл сұрыпқа өзге де елдер қызығушылық танытқан. Колумбияда осы ағаштарды өсіру бойынша пилоттық жоба басталып кетті. Бәрі сәтті өтсе, бұл елде де анардың осы түрін көбейтеді. Институт мамандары елдің оңтүстігінде өсетін фейхоа, лимон, киви секілді субтропикалық жемістердің де жаңа сұрыптарын шығарды. Жақын арада бұл жаңа сұрыптар фермерлерге таратылады. Ғалымдардың айтуынша жемістердің жаңа түрлерін шығарғанда генетикалық жетілдірілген организмдер қолданылмаған, бұл тұтынушылар үшін өте маңызды болып отыр. Жансұлу Дүсінәлі, Шафа Калиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Ал Израиль ауыл шаруашылық саласында әлем елдері арасында алдыңғы қатарда тұр. Жерінің басым бөлігін шөлейді. Бұл шағын ел өзін өзі азық түлікпен қамтамасыз етіп қоймай, өнімдерін экспортқа да шығарып келеді. Алайда жергілікті фермерлер кәсібінде шешімін таппаған мәселелерде жетіп артылады. Рани Барнес есімді фермер әсіресе анар ағаштарын мақтан тұтады. Әр жемісінің салмағы 1,5 келі. Бөлігі Европа, Ақш пен Ресейге экспортқа кетіп жүр. 50 жылдық тәжірибесі бар Ранидің ауыл шаруашылығы жөнінде білмейтіні жоқ. Ең басы бұл ауыр еңбекті қажет ететін кәсіп екенін жақсы түсінеді. Хайтек саласында бір нәрсені ойлап тауып, Сингапурде компания ашып, компьютерлерге толы кеңсе жалға алып, рахаттанып жұмыс істеуге болады. Ауыл шаруашылығында жағдай өзгеше. Ағашты ексең, одан алыс ешқайда кете алмайсың. Өз егістігімдегі әр бұтақ пен ағашты жатқа білемін. Израиль ауыл шаруашылығы үшін онша қолайлы ел емес. Жерінің басым бөлігі шөлді. Су жетіспейді. Егістерін суару үшін фермерлер көп ақша төлейді. Сол себептен өнімдері де қымбат. Дегенмен ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты жылдан жылға артып келеді. Мәселен, Рани Барнес жылына 10 мың тонна жеміс пен көкөніс жинайды. Израильде ауыл шаруашылығында озық технологиялар кеңінен қолданылады. Мысалы, тапшылап суару жүйесі немесе ылғалдықты компьютерлермен бақылау. Ағаш түбі құрғап қалса, арнайы қондырғы суару қажеттігі туралы SMS жіберді. Ең күрделі мәселе жұмысшылар.
Израильдіктер ауыл шаруашылығында еңбек еткісі келмейді. Палестиндіктерді жалдауға болады, бірақ қазір олардың санас. Бұрын Газадан жалдайтын едік, қазір Газа аймағы жабылған. Жұмысшыларды Таиландтан әкелеміз. Бір қызығы, олар үшін жеке салық жылына 100 000 доллар төлеймін. Сондай-ақ, олар үшін зейнетақы төлемдерін аударып жүрмін. Бұл ақылға сыймайды. Өткен олар бұл жерде зейнетақы алмайды ғой. Фермердің айтуынша мемлекет көмектеспесе де кедергі жасамаса болар еді. Бюрократия мен шамадан тыс реттеу көп. Ранее жұмыс бабымен Европада жиі болып тұрады, онда кәсіп жүргізу едәуір жеңіл дейді. Салық төлесең болды, қағаз толтыруға көп уақыт жұмсамайсың. Жансұлу Дүйсенәлі, Сергей Ауслендер, хабар 24. Жахан жаңалықтары. Нью-Делиде тұманның соңғы 3 жылдағы рекордтық деңгейі тіркелді. Жергілікті билік өкілдерінің хабарлауынша ауа сапасының көрсеткіші қауіпсіз деңгейден 10 есеге асып түскен. Оған көршілес өңірлердегі фермерлердің жаппай егіс алқабын өртеуі себеп болып отыр. Салдарынан Үндістан астанасында төтенше жағдай режимі енгізілді. Жергілікті үкімет Нью-Делиде көлік қозғалысын шектеп, тұрғындардан ауаны ластамауды талап етті. Дегенмен мамандардың айтуынша, өңірдегі түтін аралас қою тұман жақын күндері басыла қоймайды. Түркия ақш азаматы саналатын Ирак және Левант лаңкестік ұйымының содырын еліне депортациялады. Бұл туралы елдің ішкі істер министрлігі хабарлады. Сондай-ақ алдағы уақытта арнайы орталықта бақылауда отырған германиялық 7 лаңкесті де еліне қайтару жоспарланып отыр. Айта кетейік, бұған дейін Режеп Тайып Ердоған мемлекеттің миграциялық орталығында 1200 содырдың барын айтқан болатын. Олар Анкараның бейбітшілік қайнары операциясы барысында қолға түсіп, қамауға алынғандар. Жалпы Түркия барлығы 2500 адамды өз отанына қайтармақ. Олардың басым бөлігі Еуропалық одақ елдеріне депортацияланады. IT-стартап жобаларды қалай жасау керек, және одан әрі не істеу қажет. Осы тақырыпта Түркістанда семинар өтті. Аталған шараны Астана Хаб технопаркының мамандары қолға алып отыр. Танымдық кездесуге оқушылар мен студенттер шақырылған. Қатысушылар мобильді қосымшалардың жасалу тетіктерімен жан-жақты танысуға мүмкіндік алды. Мұнан соң оларға осы тектес бизнес идеяларды әлем нарығына шығару жолдары да түсіндірілді. Ұйымдастырушылар осы семинар арқылы өнертапқыш жас буын арасынан өзіне әріптестер табуды көздейтін көрінеді. Қазірдің өзінде стартап жоба жасап шығарғандардың халықаралық көрмелерге баруына көмектесу Елімізде бұл сала әлі дұрыс дамымаған. Осыған себеп, біз көпшілік арасында технологиялық тренд қалыптастыру жолдарын насихаттауды қолға алдық. Мұндағы мақсатымыз осы бағдарлама арқылы көрсеткішті жақсарту. Мәселен, бір стартап жобаның пайдасының кемінде 1000 қолданушы көреді делік. Мұндай семинардан соң олардың саны 10 000-ға да жету ықтимал. Жорықтар мен саяхаттардың, табиғат аясындағы түрлі шаралардың өскелең ұрпақты патриотизмге баулудағы маңызы ерекше зор. Бұл туралы Оралда өткен халықаралық туристік форумда айтылды. Нұрсұлтан, Алматы, Қазан, Орынбор, Мәскеу қалаларынан келген мамандар қатысқан алқалы жиынның ақжайықта ұйымдастырылуы да тегін емес. Өйткені Орал өңірінде балалар туризмі ұйымдарының барлығы да толықтай сақталған. 14 орталықтың жұмысына оқушылардың 15% тартылған. Форумда сөз алған ғалымдар мен педагогтар балалар туризмін дамыту үшін ішкі туризм мәселелерін де қоса қарастыратындай кластерлік тәсіл керектігіне екпін түсірді. Осы тұрғыда цифрлық технологиялар мен туристік анимацияны қолдану да өз жемісін бермек. Айта кетерлігі, Батыс Қазақстан облысында көрікті орындардың 3 өлшемді картасы жасалып, оған әзірше 7 нысан енгізіліпті. Келелі кеңес де бұдан бөлек ұрпақ тәрбиесіндегі туризмнің де рөлі айтылды. Неғып Қазақстанда ішкі туризм дамымай жатыр? Себебі қазіргі таңда балалар жасөспірімдер туризме деген көзқарастың жоқтығы. Қазір көріп отырсыздар, біздің жастарды, оқушыларды дала тәрбиелеуде, интернет тәрбиелеуде. Ал егер де балалар өзінің бос уақытын туризмге арнаған,
ертең олар депутат болсын, үкімет басында отырсын, олар әр қашанда Қазақстан туризм қолдаушылар. Батыс Қазақстан облысында 40-қа жоқ киелі жерлер бар, бірақ әзірге соны тек 7-уін цифрладық. Келесі жылы бұйырса барлығын тоқтай бітіруге жоспарда бар. Көріп тұрғандарыңыздай, мында 7 белгіден тұрады. Әрқайсысы басқан кезде, онда 5 негізгі пункт менюлардан тұрады. Мысалы, суреттер, видеолар, ақпараттар, виртуалды тур және 3D модель. Әзірге айтарымыз осы, 9:00-де қайта қауышқанша.